Әліпбидің тарихы сан түрлі өзгеріске ұшыраса да, түп тамыры қазақ тілін жоғалтпай келе жатқаны бұл да бір құдіреттің бірлігі шығар сірә. Жалпы қай әліпбиді таңдасақ та ең бастысы қазақ болып қалу керек. Ассалаумағалейкум ардақты Алаш жұрты. Армысыздар, қадірлі телекөрермендер. Арасында да сан алуан түрлі дүрбелең жолдардың әр түрлі қырынан, ойынан өткен бүгінгі біздің мынау қазақ тіліміз қазіргі кезде өзінің құдіреттілігін, мәнін жоғалтпай кейінгі ұрпаққа неке жалғасып келе жатыр. Десек те, қазақ тілін әлемдік деңгейге қалай шығарамыз? Біздің қазақ елін қалай танытамыз? Мінекей біздің бүгінгі қазіргі кезде елбасының басты бір қойған талабының бірі осы. Яғни латын әліпбиіне көшсек, біз өзіміздің тілімізді жандандырамыз. Әлемге әйгілі алпауыт елдердің қатарына енеміз деген болатын. Сондықтан өздеріңізде түсінген боларсыздар, құрметті телекөрермендер, біздің бүгінгі тақырыбымыз латын әліпбиіне көшудің оңай жолы бар ма? Осы сұраққа бізде бүгін жауап іздеп көреміз. Студиямызда қонақтарымыз да бар. Ал алдымен сюжетке назар аударайық. Тақырыпқа байланысты дайындалған, одан соң қайтадан қауышатын боламыз. Қазақ жазуы үлкен реформа алдында тұр. Латын әліпбиіне көшіп, тарихтың жаңа парақтары ашылмақ. Қазақ халқы батыс және түркі әлеміне жақындай түседі. Ендігі мәселе латын графикасына қалай өтеміз? Қазірдің өзінде 100-ден астам жоба бар. Қазақстанның түкпір-түкпірінен Алматыдағы тіл білімі институтына өз үлгілерін ұсынушы көп. 100-ден астам жоба ұсыныс ретінде келіп түсті. Оның ішінде ғалымдардың жобасы да бар, бағдарламашы компьютер мамандарының да жобасы бар. Әуел десеңіз, зейнетте отырған ақсақалдарымыздың да жобасы бар, мектепте оқып жүрген оқушының да жобасы бар. Біз олардың барлығына сараптама жасап, сараптан өткізіп отырамыз. Латын әліпбиіне әлдеқашан көшіп үлгерген түркі халықтарында 3 түрлі үлгі бар. Олар диакритикалық үлгі, апостроф арқылы таңбалау және қосарлы әріптермен белгілеу. Алайда ғалымдардың пікірінше бұлардың қазақ тіліне келіспейтін тұстары көп. Мәселен, диакритикалық және апостроф арқылы белгілеуде қос нүкте, сызықша, нүктелер көбейіп кетеді, бұл жазуға кедергі келтіреді. Ал қосарлы әріптер арқылы беруде жазу шұбалаңқы болады. Бұл өз кезегінде экономикалық жағынан тиімсіз. Сондықтан осы мәселені 10 жылдан бері зерттеп жүрген маңғыстаулық Қуантқан Ыбанов ең оңай жолды ұсынып отыр. Ол 100 жылдық тарихы бар халықаралық фонетикалық әліпбиден дайын әріптерді алу. Ортақ графикада әлемнің бүкіл дыбыстары бар көрінеді. Менің әліпбиімде жаңағыдай жазуға қиындық дейтін жоқ. Диакритикада жоқ, қос әріпте жоқ. Бірақ әріптің саны 32. Соған мен басқа бір таңбаларды пайдаландым. Ол таңба және оның ерекшелігі, ол таңба бүкіл дүние жүзіне ортақ таңба. Ол фонетикалық таңба. Қазір әлемнің 51 елі латын графикасын қолданады. Алдағы уақытта латыншаға ауысуды көздеген мемлекет көп. Латын әліпбиі жаңа заманауи технологияның да тілі. Өндіріс, ғылым, инженерия, IT технология латын әліпбиімен таңбаланады. Ендігі мәселе экономикалық, рухани, тіл білімдік жағынан қазаққа тиімді үлгісін қабылдау болып отыр. Қайырлы күн баршаңызға. Қазақстан Ақтау телеарнасының орта толсын хабары өздеріңіз сюжетте тамашалағандай латын әліппесі жайында болмақ. Бүгін біздің студиямыздың қонақтары дәл осы латын әліппесін бізге жақсы түсіндіретін болады. Ендеше қонақтарымызбен таныса кетейік. Тақырыпты тарқатуға келген қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Өлкемізге белгілі Қуантқан Ыбанов ағамыз, Маңғыстау облыстық өрлеу мұғалімдердің біліктілігін арттыру институтының қызметкері, және де Алқажан Еділхан зейнеткер. Студиямызға қош келдіңіздер ағалар. Енді Қуантқан аға, латын әліпбиіне үйренудің оңай жолын қарастырып, зерттеп жүргеніңізге бірнеше жыл болды. Енді осының оңай жолы бар ма? Бізге сол турасында айтып кетсеңіз, көрермендерімізге. Оңай жол деп бірден айта қою қиын шығар. Бірақ енді көп тәсілдердің ішінен оңайрағы дейтін болады ғой. Енді бұл латын әліпбиіне әріптерімізді аудару тек қана әріп таңдаумен шектелмейді. Себебі біздің осы тағдырдың сондай жүрісіне қарай біз бұрында кирилл әріппен қабылдадық. Және кириллмен қоса өзіміздің
ұлтымызға жат дыбыстарды да қабылдадық. Сонда енді осы мүмкіндікті пайдаланып, латын әліпбиіне көшкенде сол дыбыстардан да, бөгде дыбыстардан да арылу ойда бар. Сосын енді осы күнгі заман бұрынғыдай емес, компьютер заманы. Енді оның техникалық жағы, біздің әрпіміз компьютерге түсе ме, интернет арқылы бара ма дейтін мәселелер барлығын қоса ойластыру керек болады. Осы бағытта мен сол осы барлық бағытта да жұмыстандым. Қандай дыбыстар болу керек, немесе тағы емелеміздің ережелеріне сол дыбыстар өзгергеннен кейін өзгерсең еді ғой. Сол ережелер қандай болу керек, ол фонетикаға байланысты зерттеулерім бар. Сонымен содан кейін латын әліпбиінің өзінің нұсқасын таңдау бар. Үшінші жұмысым соған қажетті жабдықтар. Мысалы шриптер, пернетақталар, ол қалай бару керек, жүру керек дейтін мәселелер. Енді бүгінгі әңгімеміз, біз басқа әңгімеге, барлық әңгімемізді айту үшін бәленбай күн керек шығар. Бүгінгі әңгімеміз тек қана соның жаңа қандай әріптерді алдық, неге алдық дейтін мәселе төңірегінде айтсақ. Қайтсек ыңғайлы болады? Енді қайтсек ыңғайлы болады дегенде біз әуелі әліпбиді түзу үшін оның жаңағы айтқан бөгде дыбыстарымызды алып тастап, қысқартып, енді өзіміздің төл дыбыстарымызды алуымыз керек. Бірақ төл дыбыстарымызды аламыз деп, бұрынғы кейбір халықаралық сөздерді айтудан бәрін, оны да тіпті жабайландырып жіберу, тіпті түсініксіздікке әкелу мүмкін ғой. Сондықтан соның бәрін ескере отырып, осы дыбыстарды, осы әріптерді қысқартуға болады дейтін әріптерді біз қарастырдық. Мінекей, мына жерде қысқаратын әріптер. Мына жерде жіңішкелік белгісі, жуандық белгісі, я, ю, ё, ц, ч, э, х дейтіндер өзі қысқарылатынына ешкімнің дауы жоқ. Ғалымдардың барлығы да келіседі. Мысалы енді қаға дейтін, қыға әңгіме бар енді. Бірақ мына қат дегендер, бірақ адамдар, мына біз қазақ өзі ауызекі сөйлеу тілінде қатқа бар деп, ха деп жаңа тамағын қырнап тұрмайды, қаққа деп айта береді. Бірақ енді мына жерге келгенде бізде х бар. Себебі қақарман ештеңе емес, қақармен деп айтар. Бірақ ха деп күлетін болса, я болмаса ах, ох дейтін сөздердің бәрін ақ, оқ деп айта алмаймыз ғой, мағынасы өзгеріп кетеді. Сол сияқты. Енді ухлеу дейтін сөз бар. Енді сіз қайтып айтасыз, ухлеу дейсіз бе? Ухлеу дейді. Енді осы жерде қарап мен адамдардың арасында осы тәжірибе жүргіздім. Сонда көпшілік адам ухлеудің орнына уфлеу дейді. Ал бірақ енді орфографиялық сөздерде ух деп жазады да, оны ухлеу деп атайды. Ол негізінде оны екі түрлі айтуға болады. Мысалы біздің өзі мына көмей дыбысы дейді, ха дейтін. Оның өзі екі түрлі екен біздің қазақта. Біреуі қатаңдау түрі, бізде ұяңдау түрі. Мысалы ұяңдау түрі ехе дейтін сөзде кездеседі. Ал анау аха дейтін сөздегіміз негізінде біз ол жаңағы мына таңдайдан айтпаймыз, тіл артынан айтпаймыз, біз негізі көмейден айтамыз. Сондықтан хада бар. Сосын уфлеу дейтінде жаңағы айтқан оның әңгімесі көп болып кетер, біз уақыт алмайық. Оны да алдық, сосын у менен иді де алдық. Осы жерде у менен иді тастау керек дейді. Бірақ енді тастайтын болсақ, мына жерде уран дейтін сөз келеді бізге. Уран дейтін элементтің алып. Бұл халықаралық нәрсе. Біз оны уды алып жіберіп, уран дейтін болса, уран үшін пайдаланатын болсақ, уран дейтін мынандай жазу келсе қайтып оқимыз? Уран деп оқимыз ба? Уран деп оқимыз. Екеуін оқуын. Немесе мына бет дейтін сөзде иді алып тастайық та, іні мына иді латынның иін еге пайдаланайық дейді. Ал мынандай жазу болса, бізде өзімізбен шектеліп отырған ел емеспіз ғой. Ал енді осы бит дейтін жазу болатын болса, біз қайтеміз? Бит деп оқимыз ба, бит деп оқимыз ба? Ол жұртқа емес, бізге қиын болады. Ол именен ұл тастағанбыз. Себебі, міне Иран дейтін мемлекет бар. Оны Иран деп жазған уақытта мынандай қылып. Қиындап кетеді. Қиындамай-ақ қойсын. Түсінікті оңайлай-ақ қойсын. Бірақ Иран дегенді біз жазбайды ғой жұрт. Сондықтан ол Иран дегенді де жаңадай именен ол қалай болғанда тоқай төрі керек. Мінекей, бірақ енді именен Иран деп те сыра келіспейді. Иран деп жазсақ, Иран деп те сыра айта алмаймыз. Енді именен ұлдың жаңағы жұрт неге қашып отыр? Именен ол біздің тілімізге жат, дауыссыз дейтін жоқ, дауысты дейтін жоқ. Біз оның орнында дауыссыз имен дауыссыз ұлды алайық дейді. Сосын екі әріппен жазайық дейді. Бірақ ол жағдайда да қиындық келтіреді. Себебі жаңағы
оу деп жазу керек пе, үу деп жазу керек пе, сондай да қиыншылықтар болады. Ал енді сосын қиыншылық болып тұрған себебі неліктен? Бұл и менен уды біздерде дауысты деп атағаннан болып тұр. Ал мен ұсынған уақытта бұл и мен уды дауысты деп атамайық, қосар деп атайық. Қос дыбыс, қосынды дыбыстан шықты десек, ешқандай қиыншылық болмайды. Жақсы. Енді сонымен жаңағы 10 дыбысты қысқарттық біз, 10 әріпті. Сол уақытта біздің 42 әріптен 32 әріпіміз бар. 32 әріптің 20-сы латын әліпбиінде де бар. Дыбыстары. Сондықтан сол күйінде мына белгілейміз, міне мынандай қылып, одан ешқандай қиыншылық жоқ. Ал енді мына иді біз неге белгілемей қойдық? Себебі идің екі түрлі белгіленуі бар. Біреулер игрекпен белгілейді, екіншілер йодпен белгілейді. Мысалы, мына немістер, мына шығыс Европа жақ түгеліменен сол жаңағы йодпен белгілейді, ал мына ағылшындар игрекпен белгілейді. Сондықтан кішкене қоя тұрайық оны кейінге қалды. Ал бұдан басқа енді өзімізге тән дыбыстар бар ғой міне. О, А, Ә, Ö, Ö, Ң, Г, Қ. Сосын барлық елге бар болғанменен Ш дейтін дыбыстардың таңбасы жоқ. Ал енді оны қалай белгілейміз дегенде әркім әртүрлі ұсыныс айтып жүр. Мысалы Ш-ны ағылшындар екі әріппен белгілейді, түріктер астынан түртеді, француздар мынандай екі әріппен белгілейді, Ң-ды мына біздің түрікмендер мынандай үстінен түртіп алып отыр да, ал ағылшында Н-г деп екі әріппен. Ал Ö-ні де сол сияқты біздерде төбесінен түртіп отырғандар бар. Енді біздің өзбектер оны апостроф салып белгілеп отыр. Осылардың барлығы да қалай болғанда да қолайсыз, жазуға қолайсыз. Сондықтан бұның бәріне тоқталып жатпайық, бұл әңгіменің бәрі айтылып жүр. Енді өзіміздің ұсынысымызға қарай көшейік. Енді осы жаңағыдай жазуға қолайсыздықтан құтылатын жол бар ма, қандай таңба таңдаймыз деген уақытта мен қолыма жаңағы ойыма фонетикалық әліпби дейтін әліпбидің бар екені түсті. Фонетикалық әліпби дейтін қандай? Халықаралық фонетикалық әліпби деп аталады. Онда адам сөйлегенде кездесетін дыбыстардың бәрі бар. Мысалы, жаңағы тіл алды дыбысы, тіл арты дыбысы, тіл ортасы дыбысы, сосын тіс дыбысы, ерін дыбысы деген сияқты түрлі бар ғой. Оның жуаны бар, жіңішке. Соның барлығы әліпбиде, жаңағы фонетикалық әліпбиде кездеседі. Және ол Африка халықтарының бәрі бүкіл дүние жүзіндегі барлық халықтардың дыбысы осы фонетикалық әліпбидің ішінде бар. Оның ішінде және біздікі де бар сонда. Біз өзімізге тән әріптеріміз. Енді оның тағы бір қызық жері, бұл мінекей, мына жерде қарасақ, мынау дауыссыз дыбыстар, мынау дауысты дыбыстар. Бұл әліпбидің тағы бір қызық жері, бұл әліпбидің дыбысына дейін бар. Интернетті ашып қарасаңыз, халықаралық фонетикалық алфавит, экс-сампа, тағы басқа айту шет жоқ, интернеттен қарасаңыз, жаңағы осы мына фонетикалық таңбалардың дыбысталуына дейін. Біз енді қазір қарайық. Осының ішінде барлығы дайын тұр. Қазір мына жерде жаңа лупамыз қайды. Соның үстіне басып көріңіз. Лупа жоқ болып кетті ғой. Үлкейте қойыңыз мына жерде. Сонымен, Мінекей қарайық. Міне бір таңбаны қарайық. Не деген таңба екен? Мынау біздің таңбамыз осы. Фонетикалық таңбаларымыз қазақ тіліндегі. Қазір мынаны басып қарайым. О ғой. Мынаны қарайық. Мінекей. Мінекей, осындай сосын енді мына жерде мысалға мына ағылшындар деп алады, мынандай. Бірақ енді бұл қарап отырсаңыз енді мына осы дыбыстың өзін ағылшындардың өзінде жаңа британдық дыбысталу, сосын америкалық дыбысталу деген. Біреуінде ағы ұсап бір ашық а сияқты болады да, біреуінде ә сияқты болып тұрады. Сондықтан сосын жазуға да кішкене қолайсыздау, бір оның орнына біз мынаны алдық. Міне, енді бұл жаңа дауысты дыбыстар. Сосын енді дауыссыз дыбыстарды қарайық. Міне қараңыз. Біздің шығамыз мынаны алдық. Ш.
міне Мынау демек шының таңбасы осындай шының таңбасы. Мысалы, қазір шының таңбасы міне Ж. Бұның мынау біздің гыларымыз да бар ғой. Енді бұрын басқа енді біз міне осының барлығына біз уақыт алмай-ақ қояйық. Міне көрдіңіздер ғой. Сонда фонетикалық таңба әліпбиде бұл бүкіл дүние жүзіне ортақ. Ол Африканың халқына да ортақ, Американың халқына да ортақ. Енді бір-біріменен жаңағы ол Қытайға да ортақ иероглиф пайдаланатын. Барлығы өзінің жаңағы таңбаларын түсінбейтін болса, осы күйінде жазады. Ол бізде де бар. Бірақ күнделікті пайдаланбаймыз, бірақ мына ағылшын тілінде транскрипциямен оқытады ғой мектепте. Сол транскрипцияны біз алсақ, одан не кемшілік көреміз дейтін ой менікі. Қазір сіз дайындап ашпауыңыз аға. Оған дейін Көрермендерімізге айта кетейік. Әдеттегідей біздің көрермендерімізге ұсынатын сыйлықтарымыз бар. Бұл күн ертең өтетін 29 сәуір күні Нұрмұхан Жантурин атындағы музыкалық драма театрда Өктем Алтаев деген әнші ағамыздың концерттік кеші болады. Сол концерттік кешке арналған 2 бірдей билетті біз көрерменімізге табыстайтын боламыз. Егерде мәнді мағыналы өзінің пікірін білдірсе, тақырыпқа байланысты немесе сұрағын қоятын болса, студиямыздың телефоны өзгерген жоқ, 30-34-50, қаламыздың коды 872-92 екенін ескерте кетейік. Сондай-ақ WhatsApp желісінде жұмыс жасап тұр, өздеріңіздің SMS хаттарыңызды жолдасаңыздар болады. Біздің бүгінгі тақырыбымыз латын әліпбиін үйренудің оңай жолы бар ма? Мінекей осы турасында бізге Қуантқан ағамыз өзінің әзірлеп дайындаған нұсқасын көрсетіп, көрермендерімізге қалай үйренуге болады, оның оңай екендігін сіздерге үйрету үшін келіп отыр студиямызда. Сонымен әрі қарай. Енді әрі қарай болса, біз жаңа қарадық қой. Енді осылай жаңа фонетикалық таңбалардың фонетикалық әліпбидің ішін қарай отырып, ақтара отырып, біз мына әріптерге мынандай дыбыстарға мынандай таңбаларды белгіледік. Мінекей, жаңадан көрсеттік. Міне. Бұл дауысты дыбыстар. Енді дауыссыз дыбыстарды да солай қылып белгіледік. Міне мынаның ішінде, мысалы, мына ағылшын тілінде қолданады, мына үшеуі. Мына төртіншісі ағылшын тілінде қолданылады. Міне мынадан басқасы. Мынаны қазір мемлекеттер қағылып пайдаланып жүр, ол неде де бар екен. Ал енді осы жерде бір қызық жайтты айта кеткім келеді. Міне қарасаңыз, өдейтін кәдімгі біздің өмізбен бірдей болып тұр ғой. Ал енді осының өдейтін вариант та бар. Мына өлеңде, мына жаңа біз есебінде біз мынаны алдық. Сосын мынау екі түрлі бір реңкі бар екен. Мынау да мынау да Енді осы жағдайда біз мынаны алмадық. Алмаған себебіміз мынаны ертең латын әрпіне көшкен уақытта латында мына и дейтін әріп бар ғой. Y. Сол Y-пен шатыс кетпесін деген ойменен алдық. Ал енді мынаны алдық. Мынауының ол уға ұқсас болғандықтан оны да айыруға болады деп ойлаймыз. Енді сонда қарасақ біздің баяғы аталарымыз сонда тегіннен тегін алмаған екен. Өңін қарасақ кәдімгі сол бұл өзі 1888 жылы осы әліпби, фонетикалық әліпби басталған ғой. Сонда содан ала салған сияқты. Міне көріп отырсыз ба? Дейтін де сол, дейтін де сол, дейтін де сол, мынау кәдімгі мынадан да дейтін дыбыс шығады. Енді осыны енді сонымен ұсынылатын әліпбиіміз мынау. Жаңағыларды ішіне кіргізе отырып, мінекей. Мынандай әліпби жасады. А, Б, мыналардың бәрі сондай. Ағылшынның әріптері. Міне жерде мынау міне Г дейтініміз Г-ға ұқсас. Міне А деп отырғанымыз мінекей. Міне осындай, міне қарап отырсаңыз, деп отырған міне И-ге ұқсас. Сол қазіргі жазып жүргенімізге де ұқсас. Бұл әліпбиде бас әріп жоқ дедіңіз. Енді біздің әліпбидің сонда біздің бірінші ерекшелігіміз жаңағы өзімізде жоқ әріптердің орнына, жаңа латында жоқ дыбыстардың орнына бас әріп, жаңа фонетикалық таңбалы. Екінші ұсынып отырған ерекшелігіміз бас әріп жоқ. Ал бас әріп жоқ болатын болса, жалқы есімді қалай жазамыз? Сөйлемнің басы аяқ екенін қалай айырамыз дейтін нәрсе бар. Ал бұлай ойлап қараңыз. Біз сөйлем аяқталғанда нүкте қоямыз, сонда сөйлемнің аяқталған нүктеменен білеміз. Сол сияқты сөйлемнің басында бір таңба қойсақ, басталғанын білуге болмай ма? Міне соған байланысты біз мынандай алдына гравакут деп аталады. Ағылшын тілінде мына перне тақтаның сол жағында шеткі перне жоғарыдағы.
соны ала қойдық. Сол уақытта сол таңба тұратын болса, біз сөйлемнің басы жалқайсыз. Мысалы, міне қараңыз, мен Оралдан келдім деген сөз былай жазылады. Мына жерде сөйлемнің басына қойылған, мына жерде сосын Орал деген жалқайсымның алдына қойылған. Енді бұның қалай пайдасы бар? Бұның үйренуге жеңілдігі бар. Себебі қараңыз, бас әріп болса біз 64 әріпті үйренуіміз керек. Мана 32. Ал бізде барлы болғаны 32 әріп. Қайсысын үйрену оңай? 32 әріп оңай емес пе? Ананың әрқайсысын үйрену керек. Жақсы. Енді осы жерде тағайтуымыз керек. Енді біз бұрында бас әріпке үйреніп қалған адам бір түсті сияқты көрінеді. Бұл қалай болады дегенде қараңыздар. Грузиндерде бас әріп жоқ. Үнділерде бас әріп жоқ. Араб тілінде бас әріп. Араб тілінде бас әріп жоқ. Ал еврейлерде бас әріп жоқ. Олар да жазып отыр. Біз бас әріпті алдырғанда бұл жерде тағы да айту керек. 29-шы жылы осы латын әліпбиін қабылдадық қой бұрында. Сол уақытта бас әріпті қабылдамаған екен. Бірақ артынан жаңа жалқайсымды айыру қиын болғаннан кейін қайтадан бас әріпті енгізген. Бірақ жалқайсымды біз жаңа айыратындай тәсілді қойып отырмыз. Айыратындай тәсіл болатын болса, 32-нің үстіне тағы 32 қылып 64-ін неткенше 32 оңай емес пе? Оңай жоқ. Жақсы. Масты көп ауыртпай-ақ 32 әріпті жаттап, үстіне тек белгі қойсақ бас әріптің. Енді осы жерде Алқажан ағамыздан да сұрайық. Аға, сіз көріп отырсыз. Сіздің көз қарасыңыз қалай? Жалпы осы Қуантқан ағамыздың нұсқасына ұсынып отырған. Расында оңай ма? Кеңірек қарасақ, қазақ халқы өзге халықтардың арасында өзін қалай ұстайды. Мысалы үшін бізде 4 тіл, қазір орыс тілінде меңгеріп қалды, 5 тілде меңгеретін Нияз Тобыш деген ғалымымыз бар. Ол кісі Халипа Алтай деген кісіменен ғалым ағамыз ғой. Бірнеше рет сұхбаттас болған. Сонда ол кісінің айтқан нәрсесін Нияз бізге қайта-қайта айта береді. Мына қазақ балдар дейді, Кашмирге барғанымызда тез үндінің тілін үйреніп кетті дейді. Үндіден өтіп, Түркияға қайтып келгенімізде ол тіпті бұрынғыменен бірдей болды дейді. Қайта біздің кейбір қ деген сөздерді айтқанымызды қарап, түркінің ғалымдары дейді, біздер мына әріпті жоғалтып алғанымызды сіздерден барып көріп отырмыз дейтін әңгімеге тап болдық. Қазақ тілдің сонда тазалығы, ерекшелігі, озықтығы. Яғни, мұның себебі не деп айтқанда, бұл ғалым Қалип Алтай атамыз да, Нияз Тобыш ініміз де екеуі де айтады, қазақтың тіліндегі дауысты дыбыстардың көп болғандығынан біздің балаларымыз тез үйлесіп еніп кетеді дейді. Бұл бір нәрсе. Екінші, әліпбидің жетілдірілуі. Ағылшындар күні бүгінге дейін өзінің әліпбиіне көңілі бітпейді. Ішіндегі озық ойлы ғалымдары көңілі бітпейді. Екі әріптің қосырланғанын жақтырмайды. Мысалы үшін, оларда банк дейміз ғой, банкіміз ғой енді. Ыңды айтады олар, оларда ың бар. Соны бір дыбыспенен айтуымыз керек деп сөйлеп не қылады. Мысалға ш әріпі. Онда инглиш дегенде шыны екі әріппен береді, соны жақтырмайды. Француздар, олар бұдан 100 жыл бұрын, 200 жыл бұрын бұл өзінің әліпбиіне көңіл бітпейтін басталып кеткен. Рено деген машинамыз бар ғой. Рено дейміз ғой, өздері де Рено дейді. Ал негізін қарасаң, Реналт деген сөз шығып тұр. Ана көп әріптің керегі не? Бірақ тарихи қалыптасқан халық, екеуі де галдық, саксондық тұрақтылық бар бұлардың бәрінде де. Сөйтіп, әуелдегі өтіп кеткен тілдерменен бұлар күні бүгінге де келе жатыр. Менің ішкі ойым айтады, бұлар да күнінде, осы көп ұзамай, өзгеруі мүмкін. 30-40 жылда бұлар да сол өзінің несіне қарай келеді деп. Француздардың тілдерінде де ғ деген сияқты біздің қоғын сияқты олардың да ғалымдары осындай жұмыстарменен айналысып. Жалпы ойға ой қосып хат жазған көрерменіміз бар. Хатын оқи кетсем. Сәлеметсіздер ме? Менің ойымша жаңа әліпбиге көзімізді тез үйрету үшін қазірден бастап көше атауларын, жарнамалар мен теледидардағы жүгіртпе жолдарын латын әріппен жаза беру керек. Газеттерге қосымша бір бет сол әліппен бірлесе үйрену қиын. Күнделікті әлеуметтік желіге де латынша жазу арқылы бір бейнелеуімізге болады. Қазақ тілі қазақтың ана тілі, бірақ оған адам аз бас иетін. Қазақ тілі қазақтың дара тілі, кейбіреулер түсінбес қасиетін. Кейбіреулер өз тілін шұбарлайды, орыс тілге сіңген ғой санамызға, неге олар тілім деп қуанбайды. Шынымен ақ
басқа болып барамыз ба? Бұл менің ұлттық сүйген өзіндік ойым, өз тіліме керемет ақыл ойым, қасиетті қазақ тілі, бабам тілі, ол тарих сенің менің абыройым. Тұрақты көрермен Әселмін дейді. Жақсы. Бұл хатты бізге жолдау. Жалпы Әселдің айтып отқан пікірі де жақсы пікір. Тағы да бір пікір. Мен латын тілге өтуге қарсымын дейді. Әркім әртүрлі ғой. Әркім әртүрлі. Біз айналайын, бүйтсе қайтеді. Енді біз осы мына мәселені талқылауға келдік қой. Біз жұрт әңгімесін айта жатады. Себебі мына жерде айтылатын әңгіме көп. Соны мен үлгермей қаламыз деп отыр. Үлгереміз аға. Бәріне де уақыт бола ма? Бәріне де уақыт болады. Көрерменмен де біз жұмыс жасауымыз керек. Жұмыс жасау керегенде біз бүгінгі неміз осы керек па, керек емес пе деп талқылау емес қой. Ол талқылауға жатпайды да. Керектігін ғалымдар да, адамдар да, қайраткерлер де айтқан. Енді біздің әңгімеміз қалай қылсақ бізге жақсы болады. Үйрене аламыз, тезірек. Оны әңгімеге біз кірісейік. Ал жақсы. Жақсы. Енді қарасақ, мына жерде. Енді жаңа 32 болып аз болғасын үйрену оңай дедік қой. Оның үстіне интернетте дыбысталуын жаңа көрдік қой. Кез келген тоны Африкада отырған адам үйренгісі келсе, интернетте мынау не дыбыс екен деп қараса көрініп тұр. Үшінші, енді балама дыбысын белгілейді. Жаңағы ана түріктер қайтеді мысалы. Оның үстіне өні белгілеу үшін үстіне қосылып қойсам соған ұқсас болғаннан кейін меңгереді дейді ғой. Біздікінің де ондан өзгешелігі жоқ қой. Мінекей, өні қарасаңыз, оның төбесіне қоймаса ортасына сыза қоямыз. Өні белгілейміз десек, мінекей, төбесінен түртпесек ортасына сыза қоямыз. Аңды қарасақ, төбесінен түртпесек, мына төмен қарай созып жібереміз. Мына шымыз да міне еске ұқсас. Осы сияқты ұқсастығы бар. Интеграл сияқты болып тұр ғой. Иә, енді фонетикалық таңбаларды жаңа әліпбиге көшпей тұрып та жаңағы оқырман өте жақсы ой айтты. Мысалы, жаза берсек деп. Ал енді жазғанда басқа әліпбимен жазу негізінде заңсыз болады. Ал біздің фонетикалық таңбамызбен жазса, ол кез келген тілде заңды болады. Себебі жұрттың барлығы, мына елдердің барлығы. Мысалы, ағылшындарды қара, өзінің әліпбимен қоса мынаны, қоса жаңағы сөздіктерінде транскрипциялық таңбаларын беріп отыр ғой. Біздің де транскрипциялық таңбаларымыз бар. Бізде енді әріп пенен дыбыстың айырмашылығы аса көп болмағаннан кейін бізде оны беріп жатпайды. Ал сонда мынаны беріп қойсақ, ертең басқа әліпби қабылдап кеткенде де мына таңбалар қала береді. Сол күйінде. Басқа әліпби алсақ, оның қасына мысалы біз ертең мысалы оны басқа таңбамен қабылдайтын болсақ, оның қасына транскрипциясын белгілегенде мынаны жазып қоямыз бәрібір. Соған келеміз. Соған өзін өзі барлық сөздіктерімізде сол. Барлық сөздіктерімізде қалай оқиды дегенде сол тұратын болады. Себебі қазір жаңағы сіздің айтқаның неңізде француз, орыс сөздігі бар ғой. Мына айтылған нәрсенің барлығы французша беріледі, жаңағы реномыз. Қалай оқылуы мына Қокенің айтып отқан дыбысталу фонетикалық әліпбимен беріледі. Күні бүгінгі дейін Миллердің сөздігі мысалы үшін. Осы орайда бізге міне қараңыз. Қоңырау шалған көрерменіміз бар. Тілдесе кетсек. Тұрайық. Біз айтып алайық, содан кейін барып қоңырау шалайық. Мінекей, мен әлі айтып болған жоқпын ғой. Мысалы, міне жазуға және оқуға жеңілдігі дейді. Міне жазуға оқуға жеңілдігін салыстырайық міне. Мынау жаңағы айтқан фонетикалық біздің жазуымыз, мынау диакритикалық жазуы, мынау апостроппен жазылуы, өзбектердегі мынау қос әріппен жазылуы. Енді қараңыз міне, оғаш деген сөздің. Біздікі қарасаң қысқа. Оған ешкім дау жоқ шығар мыналарға. Мүмкін мынау онымен енді ұзын деп айта алмаймыз, бірақ үзбей жазылуға келгенде мыналар үзіп жазылады төбесінен түрткен. Мына да үзбей жазылады көріңіз. Енді кескілі қарапайым. Бөлек салағы жоқ. Көзге шалынуы, мысалы, мыналар дұрыс шалынбайды. Мысалы, мынаның шы екенін айырып, мынаның гіменен аштың екеуін қосылып, ғ беретінін айыру, көзге шалыну оңай емес. Ал мынаға келсек, міне, мынау күңі деп те оқылуы мүмкін, мына ың деп, мына екі немесе күнгі деп те оқылуы мүмкін. Сонда мынада дұрыс оқылмай қалайын деп. Ал көркемдігіне келетін болсақ, мына апостроптар, мынау енді бір сөзде ғой, анау жапырлаған апостроп болатын болса, көркем болмай қалады. Сосын енді бізде осы жерде айтылуы мүмкін. Түріктерде қолданып отыр, өзбектерде қолданып отыр. Оларда жаңа төбесін түртетін әріптер аз болады. Бізде ондай, егер бұны қолданатын болсақ, төбесін түртетін әріптер бізде көп болып кетейін деп тұр. Енді мінекей. Қараңыз. Ал енді осының мынандай сұрақ туады. Маған көп мына әдебиеттерде, мына талқылауларда қарайтын болсақ, мынаны аламыз. Мұны алған уақытта латыннан пайдалы болмай қалады ғой.
латында мыңдаған шрифт бар. Соны неге пайдалана қоймаймыз? Бұнда деген мәселе туады ғой. Ал сіз неше шрифт қолданасыз жазған уақыт? Үшеу. Сіз неше болды? Бізде де екі Иә, ал бәрімізде Ариал, Нью Таймс. Иә, сондай белгілі бір. Ал мынада біздің фонетикалық таңбамыз мына Камбрияда, Калибриде, Ариалда, Таймс Нью-Романында, Ариал Уникод ондаған шрифттер бар. Олай болатын болса, қазір бүгін ертең осыдан шыққаннан кейін жазуымыз керек болатын болса. Ал соған ыңғайлы бола ма сіздің жаңағы белгілеген? Барлығы бар, иә? Барлығы көрсетіп тұрады. Соның ішінде бар ішінде. Жаңағы Нью Таймс романда дыбысталудың ненің несі бар. Иә, енді осы жерге келген уақытта енді тағы бір уәж айтады техникалық жағынан. Біздің қолымызда ана ағылшынның перне тақтасы бар. Енді мына әріптерді ауыстыратын болса, оның бәрін перне тақтаға орналастыру керек болады. Ал ағылшында бәрі дайын тұрған жоқ па? Ағылшын перне тақтасын пайдалану үшін мына әріптерімізді алмай-ақ қояйық. Мына латынның таңбасын тек сонымен ғана шектелейік дейді. Ал енді соған байланысты енді мен мына жерде перне тақта алып келіп отырмын. Перне тақтаны жасаудың қиыншылығы жоқ. Перне тақтада жасауда екі мәселе бар. Біреуі соның ішіне драйверін жазу, ана басқан уақытта сондай қандай әріп болса, сондай әріп түсетін ету. Екіншісі бетіне әріп жазу. Бірінші драйверін жазу үшін жаңа бағдарлама бар. Дайын бағдарламалар бірнеше. Сол жердің ішінде жаңа бағдарламаны ашып жіберіп, қай жерге қай әріп қойсам, тіпті өзіңіздің қол жазбаңызды, қолмен жазатын жазбаңыз бар, шрифтіңіз. Соған дейін жазуға болады, бетіне салуға болады. Оған бар болғаны ең әрі дегенде 1 сағаттан артық керек емес. Мен оны жазып отырған адам. Екінші, бетіне әріп жазуға келетін болсақ, бетіне бәрібір кирилл болса да жазып отқан жоқпыз ба? Оны біз жаңа тапсырыс беретін болсақ, кезеген жерде жазып береді, сосын және оның үстіне бетіне жапсыратын да сондай. Енді мен үйренгім келеді ал мысалы аға. Иә. Сіздің перне тақтаңызбен. Иә. Қалай үйренемін соны? Онда перне тақтаны үйренгіңіз келсе, мінекей мына жерде қарайық. Мына жерден ал бұны үйренгім келгенде мен қазір басып сізге көрсете аламын ба оны? Көрсете аласыз. Мысалы мен өдеген әріптің латынша белгісін білгім келеді. Иә. Мен мына жерден сіздің перне тақтаңызда тұрған үні бастым. Ал міне, үні бастық, міне. Мына жерде менде қазір қандай әріп алатын белгісі болғасын үні жазған жоқ, салған жоқ, міне. Енді осыдан өдейтін қайда тұр? Міне жерде тұр ғой үні. Ал басыңыз. Міне. Ал тағы нені қараңыз. Тағы нені басқыңыз келеді. Міне оны қараңыз, міне. Бұл біздің, ал енді сіз жазыңыз одан да. Қазір аға, бізге мектеп оқушысы хабарласқан екен, өзі үйренгісі келеді, соның пікірін тыңдайық. Бекзат есімді. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба, Бекзат? Айта беріңіз. Алло, сәлематсыз ба? Сәлематсыз, айта беріңіз. Эфирдесіз, Бекзат. Ассалаумағалейкум. Төрде отырған Қуантқан ата менің Ахмет деген досымның атасы болатын еді. Сіздің ұсынып отырған әліппеңіз өте жеңіл, үйренуге оңай екен. Сізге өте көп рахмет. Ауырмаңыз, еңбегіңіздің жемісін тілеймін. Мен 11-ші мектеп оқушысы Баймырза Бекзатпын. Сізге арнап бір өлең оқып берсем. Рахмет. Ал, тыңдайық. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Олар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Керемет. Керемет. Рахмет. Енді мына жаңа қарайық. Мысалы мына жаңаға айттық қой. Мен мысалы Шыңғыс дегенді жазуым керек болсын. Мына жерде жаңағы енді мынандай әңгіме айтып жатады. Жас балдар бірден келіп үйрене береді ғой. Ол қиын емес дейді. Ал енді үлкен адам кириллді үйреніп қалған, оған қашан үйренеміз дейді. Мінекей, ал екі жазып қараңыз. Сіз әріпті білмейсіз. Білмегеннің өзінде міне қараңыз. Мына кәдімгі қазақшадан жазыңыз. Міне, мынау Ш, енді А, Ң мына жақта. Г, А, Ыс.
міне көріңіз, Шыңғыс. Шыңғыс деген сөз. Шыңғыс дейтін сөз мынада қазірше менің мына пернетақтан мынандай не қылып жасадым. Ш, қазіргі Кириллдің шысы тұрған жерге жаңағы біздің жаңа әліпбиіміздің шысын қойдым. Ыңы тұрған жерге ыңды қойдым. Сонда білмеген адам мына жерден несін өзгертіп алады да, жаңағы тілін. Сосын жаза береді. Ал мына жерден біз қазақша жазатын болсақ, мен жазып көрейін. Жазып көруге болады қазір. Қазақшада тұр ма? Қазақшада тұр. Қазақшада тұр ма? Бұл қазақшада болмай кетті ғой. Қара шайна. Енді орысшада тұр. Енді болды. Енді міне, шыны қарайық. Мынау жаңағы неде болды? Фонетикалық қой. Бұл жаңағы біз жаңа қазақшамыз ғой. Бұрынғы қазақша жоқ па екен? Бар, болды ауыстырмаңыз. Мінеки қарайық. Жаңағы дәл әріп шыны басайық. Ш, ы, ың, ғ, ы, ыс. Мінеки сонда жаңағы бұл жерде қарап отырсақ, мына фонетикалық, мынау жаңағы мына пернетақтаменен бәрінде жаза беру. Жалпы осы латын әріппенің жалпы біздің қазақ халқына тигізер пайдасы қандай деп ойлайсыздар? Негізі, мынау бізге көшкен пайдалы ма жалпы? Енді жаңа айттық қой басында. Бұл әңгіме шындығында бұл үлкен маңызды әңгіме ғой. Бірақ бұл әңгіменің бәрі талқыланып, келісіліп болған. Мысалға, өткенде өзіміздің елбасымыздың өзі айтты ғой. Жылдың аяғына дейін осының тәуір нұсқасын таңдаңдар деді. Сондықтан енді бүгінгі күндегі нәрсеміз, оны біз керек па, керек емес пе демес. Мен керек деп есептемесем, оны мен шұғылданбаймын. Осымен бірнеше жылдан бері шұғылданып келе жатырмын. Міне пернетақтасына дейін дайын. Пайдасы қандай? Енді біз неден бастауымыз керек? Тез-тез үйрену үшін бірінші қадам. Неден бастау керек? Бірінші қадам жаңағы бірінші оқырманның айтқандай көшедегі осындай таңбаменен жазып қойсақ, кез келгенше егер экспода егер жазып қоятын болсақ, мысалы ағылшындардан басқа елдердің бәрі сол жаңа транскрипциямен оқиды, солай ма? Оны соныменен оқу мүмкіндігі. Оңай түсінер. Оңай емес, сол ана неден қараса болды ғой, кез келген Алқажан аға, сіз айтыңызшы. Жалпы осы латын әліпбиіне көшу арқылы біз мынау алпауыт дамып кеткен елдердің қатарына ене аламыз ба? Сіз қалай ойлайсыз? Ол бірінші мақсат сол ғой енді. Біз әуелден Кириллге бізді көшіргенде, оның ар жағында саяси шешім жатты. Әлемдік дамудан түркі тіліндегі халықтарды бөліп алу. Байқап отырсыз ба? Ол енді өзімен өзі кетті. Енді біздің алдымызда сол бұрынғы өзіміздің шыққан жерімізге, бұрынғы көшімізге қайтадан қосылу міндеті тұр. Енді бұл жерде тек мына жерден оңайлық қой. Екінші, көрші елдердің барлығы, жаңағы түрік халқында айттық қой, әліпбиіне көңілі бітпейді деп. Бұлардың барлығы да өздерінің әліпбиін кішкене өзгертуге, ыңғайластыруға дайындалып жатқан адамдар. Біз деген, егер Түркістан бізде болатын болса, түрік халқының ата жұрты біз болатын болсақ, түркі тілін ең негізде тұрмысында өзінің күнделікті ғылымында, тілінде, білімінде сақтап қалып отқан бірден бір халық, қазақ халқы дейтін болатын болсақ, біздің мына әліпбиіміз барлық түркі халықтарына арналған ортақ және биік әліпби болу керек. Мен жеңіл деген сөзді ортақ болу керек, өте биік дәрежеде болу керек, содан кейін барып жеңіл болу керек деп, үшіншіде неге қойып отырмын? Қарастырасыз, үш жақты. Үш жақты неге қарастырып отырмын? Енді мен де мысал үшін барлығын ойлап келген кезде, Қуекеңнің несімен танысқанымда да менде 2 жылдай болды. Әуелгі кезде мен де тосырқадым. Бірақ артынан ойлай келген кезде, осы түбінде бәрібір Қуекеңнің несіне келетінімізге менің көзім жетті. Шыңғыс дегендегі бірінші ш деген әріп бар ғой. Оны ешкімге сауатты адамдардың түсіндіріп керек жоқ. Ағылшынға да неге де. Ол инглиш деген сөзді берген кезде, мені ашып қарасаңыз, кез келген француз, орыс ағылшынша, түрік ағылшынша, иран ағылшынша бәрін не қылсаңыз, ш сол күйінде беріліп жатыр. Оны өйтіп дүрбелең қылып, жаңағыда қиындататын ешқандай қиын нәрсе емес. Ғылым
әлемінде бұл қиын нәрсе емес. Әдебиетпен айналысатын адамдарға бұл қиын нәрсе емес. Дәрігерлерге бұл қиын нәрсе емес. Дәрінің атын бәрін елады ғой. Ол өзінен өзі бір ағып келе жатқан нәрсе ғой. Оны қарсы тұрып, оған... Бұрынғы біздегі бар нәрсені қайта жаңғырту. Біз бұрынғы көшімізге қайтадан келеміз. Енді біздің уақытымыз шектеулі, аға. Әттең, мына 40 минутымыз түкте болмай қалды. Режиссерларымыз бізге айтып жатыр. Уақыт аяқталды, хабарды аяқтаңыздар деп. Бір ауыз айтып жіберейін мен жерде. Мен жерде мына түрік халықтарының менен бірлестік, сол үшін жаңағы анандай әліпби, мынандай әліпби қабылдайық деп жатыр ғой. Бірақ түрік халықтарының өзіне қарасақ, мысалы, түріктер жаңа диакритиканы қолданады, ал өзбектер әуелде диакритиканы қолдана отырып, оны тастап, апострофпенен қосар әріп қолданады. Біз сонда қайсыныкіне баруымыз керек түрікпен? Демек біздің өзіміздің жеке әліпбиіміз болу керек өзіміздің. Бүкіл дүниежүзі халқы түсінетін болады. Енді бір мәселе, жалғыз мәселе қалды. Ол мәселе мына әліпбидің бас әріпсіз болып отырған себебі бір мана жаңағыдай оңайлық еді. Екінші оның техникалық себебі бар. Себебі латын әліпбиін барлық жаңағы бағдарламалар қабылдайды, және бір жақтарға жіберетін болсақ, SMS жазатын болсақ та екі есе арзан болады аналарға қарағанда. Енді біздің бас әріпіміз жоқ болса, бас әріптің орны бос қалады. Сол бас әріптің босаған орнын жаңа фонетикалық таңбаға қолданып оның несін көтеруге болады. Енді міне қараңыз. Мынау мәтін. Енді мәтінді оқып жатпай ақ қояйық. Енді уақытымыз аяқталды ғой. Енді тағы бір екі ерекшелігін айтайын деп отырмын. Әліпбиімізде ағылшынның транскрипциялық таңбалары бар, қарайған. АБ дейтіннің бәрі де транскрипция. Олай болса, ол ағылшын тілін тағы үйренеміз деп жатырмыз. Ол соны да жеңілдетеді. Бастауыштан үйренеміз де, ары қарай ағылшынды. Екінші, бұл мына әліпби басқа жерде бүкіл елдің барлығы да өзінің қосымша транскрипциялық таңбасын пайдаланады. Бірақ әліпби ретінде бір жерде де жоқ. Еш ұлтта жоқ. Олай болса, мынаны біз пайдаланатын болсақ, бірінші біздің әліпбиіміз, яғни жаңа әліпбиіміз қалыптасады. Біздің төл әліпбиіміз деп мақтанып айтуға. Төл әліпбиіміз қалыптасады. Бұйырса, рахмет. Жақсы тақырыпты талқыладық деп ойлаймын. Және біздің тезірек төл әліпбиіміз қалыптасып, яғни рухани жаңғыру бұрынғы бар әліпбиімізге қайта келіп, осы қайтадан жаңғырып қазақ халқы, қазақ тілі ең бастысы өшпейтіндей тілге айналса деген тілегіміз бар. Үлкен мемлекетке айналса дейміз. Рахмет сіздерге, ағалар. Енді біздің бүгінгі студиямызға хабарласқан көрерменіміз Бекзат есімді көрерменімізге осы билетті ұсынатын боламыз. Құтты болсын жүлдеңіз. 24-ші шағын ауданда орналасқан Қазақстан Ақтау телеарнасына төлқұжатыңызбен келіп, үлкендердің төлқұжатымен келіп алып кетсеңіз болады. Бекзат өзіңіз еріп келуіңізді сұраймыз. Қымбатты көрермендер, осымен Қазақстан Ақтау телеарнасындағы орта толсын хабары аяқталды. Келесі эфирде көріскенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай.